О текущей паводковой ситуации прямо сейчас узнаем. Брифинг службы центральных коммуникаций в эфире. Ильдана, вам слово. Спасибо, Динара. Добрый день, уважаемые телезрители. Республиканский информационный штаб продолжает свою работу в прямом эфире о ситуации по паводкам в стране. Кайрул конкурмент курермен, республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын тікелей эфирде әрі қарай жалғастырады. Дәл қазір ағымдағы су тасқыны жағдайы туралы білеміз. Спикерлерімізбен таныс болыңыздар. Асқар Шәріп, Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің өкілі. Жұмағазиев Руслан Тимурұлы, Атырау облысы әкімінің баспасөз хатшысы. Асқар мырза, алғашқы сөз кезегі өзіңізге беріледі. Көп рахмет. Қазіргі уақытта Атырау облысы су тасқынына қарсы жұмыстар күшейтілген режимде атқарылуда. Исатай мен Махамбет аудандарында жалпы ұзындығы 143 шақырымды құрайтын қорғау бекеттері жұмыстар толығымен аяқталып жатыр. Атырау қаласында Индер және Құрмағазы аудандарында бөгеттерді бекіту жұмыстары жалғасуда. Жайық өзені бойында аэровизуалды барлау және су тасқыны жағдайы мониторинг жүргізілді. Құлсары қаласында су басқан аймақтарда еріген қар суын бағытын бұру және су сору жұмыстары жалғастырылуда. Бұған дейін Батыс Қазақстан облысы Алматы қаласынан Жетісу және Алматы облысына көмекке барған төтенше жағдайлар министрлігінің күштері мен құралдарының бір бөлігі орналасу орындарына қайтарылуда. Қорғаныс министрлігінің әскери бөлімінің күштері, төтенше жағдайлар министрлігінің радиациялық, химиялық және биологиялық қорғау бөлімшелері Ақтөбе облысының Қобда ауданындағы жалпы ауданы 36,2 гектар су басқан аймақтарда дезинфекциялау жүргізіп жатыр. Жалпы республика бойынша 43,658 адам өз үйлеріне оралды, 6,032 адам эвакуациялау пункттерінде. 7,763 тұрғын үй және 2,844 ауыл аумағында судың бағыты бұрылып, су сорылды. Авариялық құтқару және су тасқынына қарсы шараларға жалпы саны 14,000-нан астам адам, 1533 техника, 233 су сору құралы және 106 жүзу құралы, сонымен қатар 5 әуе кемесі жұмылдырылған. Шығыс Қазақстан облысының Алтай және Қатон-Қарағай аудандарында жаңбырдың көп мөлшері түсуіне байланысты су тасқынына қарсы жұмыстар жүргізілуде. Жағдай толығымен бақылауға алынған. Назарларыңызға рахмет. В Атырауской области противопаводковая работа проводится в усиленном режиме. В Исатайском и Махамбетовском районах завершены берегоукрепительные работы общей протяженности защитных дамб 143 километра. Продолжается берегоукрепительная работа в городе Атырау, Индерском и Хурмагазинском районах. Проведен аэровизуальный облет вдоль реки Жайық и мониторинг паводковой ситуации. В городе Хулсара продолжается работа по отведению и откачке талой воды и потопленных территорий. Часть сил и средств Министерства по чрезвычайным ситуациям из города Алматы, Жетісу и Алматинской области, ранее направленных в Западно-Казахстанской области, возвращаются на место постоянной дислокации. За сутки силами войсковой части Министерства обороны и подразделения радиационно-химической и биологической защиты Министерства по чрезвычайным ситуациям в Кабдинском районе Актюбинской области проведена дезинфекция потопленных территорий общей площадью 306,2 гектара. Всего по республике вернули свои дома 43 658 человек, эвакопункта остается 6 032 человека. Отведена и откачана вода из 7763 жилых домов и 2844 дворовых территорий. Всего в аварийно-спасательных противопаводковых работах задействовано более 14 тысяч человек и 1533 единиц техники, 239 водооткачивающих средств и 106 плавательных средств, а также 5 воздушных судов. В районе Алтай и Катон-Карагайском районе Восточно-Казахстанской области в связи с обильными дождями ведутся противопаводковые работы. Ситуация находится на контроле. Спасибо за внимание. Рахмет, Асқар Мырза, келесі сөз кезегі. Это был брифинг службы центральных коммуникаций. Сейчас к новостям.